Дәл қазір Астанада білім беру саласындағы ең маңызды шаралардың бірі басталып жатыр. Ол жоғары білім көшбасшыларының 4-ші форумы. Халықаралық форум жыл сайын дәстүр бойынша маусым айында Елордада Назарбаев университеті қабырғасында өтеді. Бұл жолғы кездесу тақырыбы 21-ші ғасырдың түлегі басты бағыттар мен еңбек нарығы. Және оның аясында Library Connect 2015 университеттер кітапханашыларының семинары өтеді. Форум тақырыбына қарағанда мұнда қазіргі таңда сұраныстағы мамандықтар мәселелері жөнінде айтылады. Түлектерге қай мамандықты таңдаған дұрыс? Жиынға қатысып жатқан тілшіміз Айдана Өсенбай біліп келеді. Келесі хабарларымыздан ақпарат ұсынатын боламыз.